16 жасқа толған балаларға арналған. Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде заң ортақ хабары. Алдымен аңдатпан тыңдап алайық. Есірткі бизнесі өршіп тұр, нашақорлықпен күрес қалай жүріп жатыр, оған неге жастар құмар. Қазақстандықтар енді жұбайының рұқсатынсыз несие ала алмайды, мәселені сенат депутаттары талқылап жатыр. Атаңнан қалған ас емес, Ақтауда түнгі мезгілде алкоголь өнімдерін сататын дүкендер тексерілді. Маңғыстауда 500-ден астам адам нашақорлық бойынша есепте тұр. Оның дені 35-40 жас аралығындағы ересектер. Ал жыл басынан бері облыста 130-дан астам есірткіге қатысты құқық бұзушылық жасаған. Бұл былтырмен салыстырғанда 25 жағдайға көп. Жалпы өңірде нашақорлықпен күрес қалай жүріп жатыр? Тақырыпты әріптесіміз Жансая Жанұзақ айтып береді. Жыл өткен сайын есірткіге тәуелділер қатары артпаса кемімей келеді. Қазір өңірдегі наркологиялық бөлімде 30 адам ем қабылдап жатыр. Оның 20%-дан астамы синтетикалық есірткіге тәуелді. Мамандар оларды оңалту үшін бірнеше жыл қажет екенін айтады. Мәселен, ғылыми тәжірибе бойынша синтетикалық есірткіні тұтынған адам кем дегенде 4 жылдың ішінде қалыпқа келуі мүмкін. Синтетикалық есірткілермен бүгін таңда өсім байқалып тұр. Егер 22-ші жылдары бізде бірақ науқас тіркелімде тұрса, 23 жылы 15 болды, қазір 17 науқасқа ақырындап өткені, қазір бізде осы бір жылдың ішінде біраз өзгерістер болды. Біз тест системаларды, экспресс тесттерді алдық, соны дәлелдемелі нәтижелер. Зардабы ол психиатриялық әсер береді, өз-өзін елес, әртүрлі галлюцинациялар болады, соны елестер әсер болғаннан кейін, сол бізге келіп әкеп түседі. Соны тіркелмеген былай науқастардың айтуы бойынша жастар арасында өте жиі таралған. Есірткі қылмысы үшін заң қатаң. Тәртіп сақшылары жыл басынан бері 33 есірткі қылмысын анықтады. Бұл 2023 жылмен салыстырғанда 10 жағдайға көп. Есірткі қылмысы 33 дерек. 297 бабымен есірткі затын аса ірі көлемде сақтап өткізу мақсатында 21 дерек. Және 296 бабы бойынша есірткі затын аса ірі көлемде сақтау 8 дерек, контрабанда 2 дерек және есірткі затын өсіру 2 дерек. 98 есірткі қылмысына қарсы теріс қылықтар анықталды. Сонымен қатар есірткінің алдын алу, яғни профилактикалық бағыты бойынша 309 профилактикалық іс-шаралар жүргізілді. Полицейлер қоғамдық орындарда 500-ге жуық граффитті жазуларды анықтап жойды. Сондай-ақ есірткіні жарнамалайтын және сататын 90-ға жуық интернет сайты бұғатталды. Ақтау қаласындағы жоғары қабаттан құлаған әйелдің өліміне қатысты тергеу жұмыстары басталды. Куәгерлердің айтуынша, әйел адам 19 шағын аудандағы 40-шы үйдің 9-шы қабатынан құлаған. Қазір полицейлер өзін-өзін өлтіруге дейін жеткізу бабы бойынша қылмыстық іс қозғады. Аталған дерек бойынша өзін өзіне өлтіруге дейін жеткізу бабымен қылмыстық іс қозғалды. Тергеу амалдары жүргізілуде. Тергеу мүддесі үшін өзге ақпарат жария етілмейді. Қазақстандықтар енді жұбайының рұқсатынсыз несие ала алмайды. Мәселені сенат депутаттары талқылап жатыр. Бұл отбасылық бюджеттік жүктемесін азайтуға, қаржылық сауаттылықты арттыруға бағытталған жаңа құжат бойынша несиенің пайыздық мөлшерлемесі де реттелетін болады. Жаңа заң негізінде несие берудің негізгі принциптері өзгереді. Ең әуелі тұтынушылық қарызға тәуелділердің санын азайтуға күш салынбақ. Яғни банктер енді кредитті кез келген адамға бермейді. Төлемді 90 күннен кешіккендер жаңасын рәсімдей алмайды. Заңды жұбайының рұқсатынсыз қомақты қарыз алу да мүмкін болмайды. Өйткені бізде борышқа белшесінен батқандар көбейіп кеткен. Дәл қазір 8 миллион 400 мың қазақстандықтың тұтынушылық несиесі бар. Жалпы көлемі 14 триллион теңгеден асады. Оның 1,6 триллион теңгесі проблемалық қарызға айналыпты, қайтарылмай жатыр. Заң қабылданған соң алаяқтар біреудің атынан несие ала алмайды. Қарызды рәсімдеу кезінде биометриялық сәйкестендіру міндеттелмек. Қаржы ұйымдарына да талап күшейтіледі. Шағын несиенің пайыздық мөлшерлемесі реттеліп отырады. Қарызын 3 айдан астам уақыт төлей алмағандарға өсімпұл есептелмейді. 2026 жылға дейін өтелмеген несие коллекторларға сатылмайды. Әскер қатарына шақырылғандарға да жеңілдік жасалмақ. Банктер, микроқаржы ұйымдар әскери қызметкеріне автоматически отсрочка береді. Ол сол әскери қызметінің мерзіміне сенатор депутаттардың
ұсынысы бойынша қосымша 60 күн қосылады. Біз оны жалпы қолдаймыз. Сенат төрағасы Мәулен Әшімбаев тек тыйым салумен мәселе шешілмейді, жүйелі жұмыстар атқару керек деді. Мы видим. Біз халықтың несиелік жүктемесі өте үлкен екенін көріп отырмыз. Олар несиені бостан-бос қалмайды. Аса қажет болған жағдайда амалсыздан алады. Жайда ақшасы жетпей жүрген адамға ай сайынғы төлемде оңайға соқпайтын анық. Сондықтан біз бірінші кезекте халықтың табысын арттыруға назар аударуымыз керек. Бүгінгі заң жобасына тағы 35 түзету енгізілді. Сенат құжатты екі оқылымда қарап, мәжілістің қарауына қайтарды. Майлы ауданындағы Адай автобазасының аумағында такси жүргізушісі кісі қолынан қаза тапты. Оған пышақ сұққан, сол көлікке мінген жолаушы болып шықты. Екеу ара жанжалдың соңы төбелеске ұласқан, салдарынан бір-біріне қару кезенген. Жолаушы көлік иесін өлім аузында тастап, өзі де пышақ жарақатымен үйіне барған. Кейін облыстық ауруханаға барған. 1979 жылғы күдіктіге дәрігерлер операция жасаған. Қазір ол жансақтау бөлімінде жатыр. Бұл ақпараттың барлығын құзырлы орындар растап отыр. Адам өлтіруге дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды, күдікті өзін суытпай ұсталды, күдіктінің өзі жарақат алғандықтан ол қазіргі уақытта ауруханада жатыр. Тергеу амалдары жалғасуда. Өзге мәліметтер тергеу мүддесі үшін жария етілмейді. Ақтауда түнгі мезгілді алкогол өнімдерін сататын дүкендер тексерілді. Прокурор мен тәртіп сақшылары кәсіпкерлермен кездесіп сағат 21:00-ден кейін спирттік ішімдіктерді сатудың жауапкершілігін түсіндірді. Айта кетейік, мөлшері 30 градус құрайтын алкогол өнімдерін сағат түнгі 11:00-ден кейін таңғы 8:00-ге дейін сатуға тыйым салынады. Ал ішімдік мөлшері 30 градустан асатын болса, сағат 21:00-ден бастап сатуға болмайды. Сондай-ақ алкогол өнімін сату үшін кәсіпкердің лицензиясы болу керек. Шараның негізгі мақсаты алкогол өнімдерін сатудың алдын алу болып табылады. Себебі қала аумағында қылмыстық саны күн өткен сайын көбеюде. Жалпы түнгі мезгілде алкогол өнімдерін сатқан жағдай анықталған жағдайда Қазақстан Республикасының әкімшілік құқық бұзушылық кодексінің 200-ші және 463-ші бабында көзделген әкімшілік жауапкершілік көзделген. Теміржол аумағында 20-30 мамыр аралығында Абайлаңыз балалар атты акция өтіп жатыр. Маңғыстау станциясындағы желілік полиция бөлімінің қызметкерлері оқушыларға қауіпсіздік ерекшелерін түсіндіруге кірісті. Мамандар Мұнайлы ауданының нөмірі 1-ші және 5-ші орта мектептеріне барып, вокзал айналасында белгіленбеген жерден өтуге тыйым салынған туралы және оның қауіпті аймақ екенін айтып берді. Сонымен қатар балаларға жазғы демалысқа шыққан кезде сақ болып түнгі мезгілде ата-анасының рұқсатынсыз жүруге болмайтынын ескертті. Бұл шараның міндеті кәмелетке толмағандар арасында қылмыстың өсуіне жол бермеу, құқық бұзушылықтың алдын алу. Бұған қоса жолаушылар теміржол аумағына 5 метр алшақ жүруі тиіс дейді жауаптылар. Айта кетейік, былтыр және биыл пойыз жүретін учаскелерде адам шығыны болмаған. Темір жолға жақындаған жағдайда пойыздың келіп қалған уақыттары білмей қалады жолаушылардың көбісі, жасөспірімдер. Сосын мына мектепке қатынайтын оқушылардың темір жол арқылы өтетін оқушылар болады. Соларға ата-аналары өздері қолдарынан ұстап бірге өтсе деген түсінік бергіміз келеді. Жазғы демалыс азақ алдағы уақытта ұзақ мезгілде болады. Сол себепті темір жолдың жақын жерлеріне барып ойнауға, әлеуметтік желілерде өзін танымал ететін мақсатта видеолар түсіруге болмайтынын хабарлаймыз, соны айтып ескерту жасап мектептерге барып түсіндіру жұмыстарын жүргізіп жатырмыз. Осымен хабарымыз аяқталды. Заң алдында қанда қарашада бірдей, сондықтан заң бәрімізге ортақ. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.